Әр елдің салты басқа дегенде, әлем елдеріне балетке деген көзқарасты әртүрлі. Тіпті әлем елдерінде кейбір мемлекеттерде балетке деген тыйым салғанда бар. Балет ойды қозғалыс, дене қимылы арқылы көрсететін би өнері. Қымбатты көрермен, осы орайда сіздерге балетмейстер Абылай Қайырғалиевпен таныстырғым келіп тұр. Абылай, қош келдіңіз, көңіл-күйіңіз қалай? Қош көрдік, жақсы. Абылай, алғашқы сұрақтан бастасақ, негізінен балет өнерге деген қызығушылығыңыз қайдан туды? Нақ осы саланы неліктен таңдадыңыз? Сол турасында айтып берсеңіз. Балетке деген қызығушылығы менің бірінші биден басталды. Мен басында биге барып жүрдім. Биде мен всегда арқашан ортасында болатын едім. Сөйтіп қызығушылығым сөйтіп ашылды балетке. Демек, би арқылы балетке деген қызығушылығыңыз арта түсті. Негізінен ерлер үшін балет өнер таңсық нәрсе, бұл әйелдер айналысатын жұмыс ретінде қарайды. Сіздің көзқарасыңызда ерлер осы балет өнермен айналыса ала ма? Көзқарасыңыз және отбасыңыз тарапынан қандай көзқараста сол туралысында? Негізі қазіргі кезде көбісі тек қана қыздарға деп ойлайды. Мен ойымша ол басында балет негізі ұлдарға арналған, содан кейін қыздарға басталды. Мен отбасым қарсы емес балетқа. Басында негізі кішкене не айтып көрсек, мен басында биге бар, дзюдоға бар жүрдім. Мен әкем, інім екемізді дзюдоға апарды. Сол дзюдоға бармай, мен биге қасы жүрдім, әкемге айтпай, ешкімге айтпай, биге қасы жүрдім. Сосын бір күні біз отбасымызбен Астанаға қыдырып бардық. Сол кезде жеңгем маған Астанаға академия түсіп қарашы деп айтты. Сол кезде давайте деп просто қарадық. Барлық экзаменнан өтіп, мен жақсы бал алып, мені академияға шақырды. Қазіргі уақытта академияда білім алып жатырсыз. Аха, осы орайда шәкірттеріңіз туралы айтып берсеңіз, балет өнеріне деген сізді сүйреген осы шәкірттеріңіз туралы. Менің қазіргі ұстазым Мырзакулов Асет Абдыбаевич ұлы. Ол кісіге үлкен рахмет айтамын, себебі ол бізді арқашанда қолдап жүреді, ол кісінің оқығаны көп, бізді жақсы білім береді, бізге адамгершілігі мол адам, бізді артист балетаға ұмтылғысы келеді, артист балетті қалдырғысы келеді бізді. Негізінен тәжірибе жағысынан сіздерге ұстаздарыңыз ұстазыңыз осы кісі, иә? Иә. Аха. Атырауда балет өнері қаншалықты дамыған? Қалай ойлайсыз, болашақта балет өнеріне деген сұраныс болады ма? Атырауда дамымаған балет, көбінесе народный танцы дамыған. Болашақта дамиды деп ойлаймын. Ұмтыламыз солға. Демек, Атырауда әлі күнге дейін балет өнеріне деген даму қажет деп ойлайсыз. Балет пен би өнерін көпшілігі дерлік негізінен шатастырып жатады. Бұның негізгі айырмашылығы қандай, және өзгешелігіне де ерекшелігіне тоқталып өтсеңіз? Би ол музыкан ырғағымен билейтін өнер түрі. Ал балет музыка хореографиялық тұрғыда көбінесен жасалады. Спектакльдардың барлығы музыкалық, музыка хореографиялық арқылы. Барлық рөлді біз эмоциямен, қолмен көрсетеміз. Ерекшелігі демек, балет өнерінде қолмен, эмоциямен көрсету. Осы мамандықты игергеннен кейін, демек, сіздер театр жұмында да жұмыс атқара аласыздар. Негізінен жарақат алу қаупі жоғары мамандық қой. Бұл нәрседе нені игеру керек, не нәрсені білу қажет бұл салаға түсетін мамандар? Біріншіден, бізде көбінесе аяғымыз жарақатталады, себебі біз көбінесе аяғымызбен жұмыс жасаймыз. Менде өзі екі рет гипс кидім аяғыма. Біз дейтін витаминдар ішу керек біз, кальций ішу керек біз, және де аяғымызды қажет ету керек біз. Демек, денсаулыққа аса мән беру қажет. Түрлі витаминдер қабылдап, денсаулықты күту маңызды. Балетмейстер болу үшін адам бойындағы қандай қасиеттер болу тиіс деп ойлайсыз? Меніңше, төзімділік қажет, шыдамдылық қажет, ал осылай толығырақ айтып берсеңіз. Артист балеті болу үшін бірінші төзімділік керек, характер жақсы болу керек, және де природаны жақсы болу керек. Демек, төзімділік басты
назарда. Бір мысал қойылымға арнай дайындыққа қанша уақыт кетеді сіздерде? Бізде қойымдылар қазір көп қоймаймыз, но қойсақ бізде бір екі-үш айдай кетеді. Қойылым демекші, осы жақында сіздің Атырау жастар театрына сабақ бергеніңізді көрдік әлеуметтік желі арқылы. Бұл осы Атырау жастар театрындағы сабағыңыз туралы айтып берсеңіз, не бақытта болды, қандай нәрсені үйреттік деңгейі жөнінде? Мен қазақ биін көрсеттім, қазақ биінен мастер Каспердің. Маған негізі мастер Касперген өте ұнайды, педагог болғаны. Олар қазақ биі жағынан, қалай айтсам болады, төмен. Себебі олар актерлар ғой, оларға би жағынан қатты керек емес деп ойлаймын. Олар сөзбен эмоция арқылы көрсетеді, сол үшін оларға қатты керек емес деп ойлаймын. Негізінен қатты қажет етпейді, бірақ білу маңызды деп санайсыз. Әрбір қазаққа қазақ бейін білу қажет деп ойлаймын. Міндетті түрде өзінің ұлттық бейін білу маңызды. Аха, балет өнері сіз үшін не? Балет өнері ол мен үшін біріншіден табыс, болашағым. А екіншіден мен сахнаға шыққан кезде сахнаны өзім жақсы көремін. Сондықтан мен одан рахаттанамын. Табыс деп айтып жатырсыз, балет мейстер мамандығын оған жандар табысқа жете алады ма, қалай ойлайсыз? Негізден ақша келетін мамандық ретінде көбі қарамай жатады, ал сіздің ойыңызша қалай? Біріншіден ақша ақ келеді, ол дейтін, біз дейтін, мысалы келдірсек, астана опера қазір дейтін көп нелерде жүреді, гастролида, басқа страналарда солай. Мен оны табыс ретінде санайламын. Ал Қазақстандағы балет өнерін қаншалықты бағалай аласыз, қандай деңгейде деп? Қазіргі уақытта жақсы, себебі бізде қазір екі театр болғанымен, балет жағынан екі театр болғанымен олар жақсы, тез дамып театр деп ойлаймын. Балет өнеріне деген ер адамдардың сұраныстары қалай? Сіздің сол бағыт бойынша айтып берсеңіз, қазір оқу білім алып жатқан жеріңізде негізінен тәртібі қалай, бір күндік балет мейстердің өмірі қандай, сол туралы айтып берсеңіз? Бізде қазір ұлдарға сұраныс көп, астанада, академияда. Біз жетіде тұрамыз, сосын жетіде тұрғаннан кейін беті қолымызды жуып, сөйтіп жүреміз, сосын бірінші завтраққа барамыз. Завтырқтан кейін сабақ басалады, екі сабақ болады да, классика болады бір жарым сағат. Содан кейін қайтадан сабақ, сосын обед, қайтадан сабақ, сосын народный, тағы да басқа современный хореография елі, сосын репетиция. Бұл бағыт түрін жанына жақын еткен жандарға қандай кеңес бере алас? Сол тұрасында айтып берсеңіз. Ең бірінші биді ұнату керек деп ойлаймын. Сосын тырысу керек, әрдайым жұмыс жасау керек, және де природаның данные жақсы болу керек, және медицина тұрғыда барлығы жақсы болу керек. Демек, денсаулықпен адамның өзінің ниеті болса ғана осы бағыт түрін алып кете алады. Абылай, сізге көп рахмет. Біздің көрермендерімізге өзіңіздің таңғы тілегіңіз болса, осымен аяқтасақ. Болады. Барлықтарыңызға мол бақыт тілеймін, жақсы табыс тілеймін, ата-аналарыңызды сыйлаңыздар. Рахмет көп-көп сізге, Абылай. Сізге шығармашылық табыс тілейміз. Осылай студиямызға келіп, сұхбат бергеніңізге көп-көп рахмет. Қымбатты көрермен, осындай сырлы сұхбаттан кейін біз бағдарламамызды әуезді әнімен жалғастырамыз.